достар, біздің каналымызға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Аяла. Және бүгін мен өзімнің мектеп образдарымды сіздерге көрсететін боламын. Видео басталмай тұрып, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Осы кеттік, біз бастаймыз. Ең бірінші мен осындай классикалық шалбар киемін. Кәдімгі достар, мен киіп алдым. Енді рубашка киеміз. Кәдімгі мен киіп алдым. Осылай да жүруге болады негізі, бірақ біртүрлі скучно ма сондай сияқты. Маған өзі осы не ұнайды, рубашка әдемі, қолдары. Енді біз корсет киетін боламыз. Корсет. Мен бұны рубашканы, мына корсетті, шалбарды да неден алам. Арыс қаласында Азия деген магазин бар, содан алған. Міне осындай корсет тұрады. Қазір киіп көрсетемін. Мен киіп алдым бәрін. Енді осындай цепочка. Достар, мен тағып алдым цепочка. Осылай мындай сумка. Немесе қазір тоқтайтыңыздар. Всем мындай. Бұл менде 6-шы класстан қалған сумка. Мынау мен жаңадан алған сумка. Қайсысын әдемі? Бұлай или бұлай? Екеуі менде әдемі сияқты болмашы. Вот осындай образ шықты. Бұл бірінші образ. Мен негізі юбкамен киемін бұны. Ал қыста мен осы шалбармен киемін. Достар, мен юбка киіп көрсетейін дедім сіздерге. Міне осылай юбкамен тұрады. Күшті. Сіздерге ұнаса комментарий жазыңыздар, ұнады деп. Мен келесі образым осындай жемпірмен болады. Жемпір дегенде андай бежевый түсті. Мына жерде біртүрлі көрініп тұр. Негізі бежевый цвет. Кір сияқты ма көрініп тұр. Осындай long sleeve, және де жилетка. Осындай. Сосын шалбар. Немесе юбка. Давайте қандай болатынын көреміз. Мен осындай long sleeve киіп алдым. Енді жилетка киеміз. Юбкамен осылай тұрады. Енді мен шалбар киіп көрсетемін сіздерге. Шалбармен қалай тұрады. Достар, мен шалбар кидім. Міне шалбармен осындай. Шалбармен әдемі тұрған сияқты. Ана юбкадан қарағанда. Сумкамен осылай. Енді мен сіздерге үшінші образды көрсететін боламын. Үшінші образда бізде осындай кәдімгі қара жилетканы, тура жилетка сияқты образ, бірақ жилетканың орнына осыны киеміз. Достар, осындай. Қыста кисең күшті, бірақ маусымда кисең жаны бөлесің. Өткен қараңыздар, мынау қалың прям. Вот. Насымғамен күшті кетеді. Осылай. Сіздерге ұнады ма? Неше рет сұрадым? Ұнады ма деп. Короче, маған ұнады. Демін. Енді келесі образ. Достар, бізде келесі образда осындай қоңыр костюм. Осындай қоңыр костюм. Осындай костюм. Сіздер серый костюм кисеңіздер болады, әдемі кетеді. Но қоңыр да әдемі. Осындай күшті.
маған белдік тақсаң да күшті кетеді негізі. Қазір сіздерге белдікпен көрсетемін. Белдік осындай обычный. Міне достар, белдікпен осындай болады. Осындай. Сумкамен осылай мындай сумка. Кстати, мен 7-ші сыныпқа көштім. 7-ші сыныпқа мынандай образ бола ма? Мынандай киюге біз мектепте кейбір кезде ғана болады. Ал комиссия келіп қалған кезде болмайды. Негізі көбінесе бұл жағасы бар киеміз. Мынаны кейбір кезде ғана, сабақ бітетін кезде, 25 май сондай кезде. Енді келесі образ. Келесі образ бізде бағана қара жемпір киген ғой, соған ұқсайды. Бірақ мынандай түсті жемпір. Осындай алабы жоқ дейді. Осындай жемпір міне. Алдын жаппай ақ тағуға болады. Алдын жапсаңыздар, қазір мындай болады. Алдын жапсаңыздар деп қой, жапсақ. Мына сумкамен мындай. Келесі образ. Сіздерге қай образ ұнады? Бірінші, екінші, үшінші, төртінші ма? Енді 5-ші ма? Бұл 4-ші, енді 5-ші. Енді келесі образ бізде. Келесі образ бізде осындай немен. Не деп айтады бұл? Жакет ба? Или кофта, короче. Сондай. Бағана образдардың бәрі немен юбкалармен кисеңіздер де болады. Мен сияқты. Осындай киімдерді алып. Осындай. Білмеймін, бұндай мектепке кигіздіре ма? Бірақ кигіздіретін да. Жасыл цветті, бірақ кигіздірмеу деп мүмкін. Бірақ маған бәрібір керек. Ойбай, емес. Алдын жапсақ бір түрлі қалады, поэтому үстіп ашып жүрсем күшті. Еще бұның ішінде заттар бар. Замазка бар екен ішінде. Осындай. Ручка и карандаш. Обычный. Менің образдарым аяқталды. Сіздерге қай образ ұнады? Міндетті түрде комментария жазыңыздар. Маған өзіме бірінші образ ұнады. И сосын костюммен. Сол образдар қатты ұнады. Бізде еще Сабрина бар. Сабринаны да шақырайын ба? Әлде келесі бөлімде Сабринаны көрсетеміз бе? Жаз келіңіздер. Сау болыңдар, достар.